Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін біздің каналымызда қазақ тілі 2-ші сыныптың 1-ші сабағы. Сабақтың тақырыбы тіл және сөйлеу. Сөйлеу дегеніміз не? 1-ші жаттығу. Мәтінді тыңда. Сөйлеу ерекше құбылыс. Ол адамдардың бір-бірімен қарым-қатынас жасау үшін қажет. Адамдар тіл арқылы бір-бірін түсінеді, білмегенін сұрайды, кеңеседі. Енді балалар бізге төменге сұрақтарға жауап бер дейді. 1-ші, сөйлеу не үшін қажет? 2-ші, тіл арқылы адамдар не істейді? 1-ші сұрақтың жауабы балалар, сөйлеу адамдардың бір-бірімен қарым-қатынас жасау үшін қажет. 2-ші, тіл арқылы адамдар бір-бірін түсінеді, тіл табысады. Алғашқы 2 сөйлемді көшіріп жаз. Ол сөйлемдерде қанша сөз бар дейді? Сөйлеу ерекше құбылыс, 3 сөз бар. Ол адамдардың бір-бірімен қарым-қатынас жасау үшін қажет, 9 сөз бар. 2 сөйлемде барлығы 12 сөз бар. Есте сақтап алыңдар балалар. Сөйлеу, сұрақ, жауап және әңгімелеуден тұрады. 2-ші жаттығу балалар келесі. Суреттерге қара дейді. Сұрақтарға жауап бер дейді. 1-ші сұрақ. Адамдардың қайсысы ауызша, қайсысы жазбаша сөйлеуді қолданып тұр? 1-ші суретке назар аударыңдаршы балалар. Қыз бала жазбаша сөйлеуді қолданып тұр. Жанындағы ұстаз ауызша сөйлеуді қолданып тұр. 2-ші сұрақ. Қарым-қатынас жасау үшін қимыл мен ымның көмегі бар ма дейді. Иә, әрине балалар, бар. 3-ші. Жан-жануарлар сөйлей ме дейді. Жоқ балалар, сөйлемейді. Төмендегі сөйлемдер суреттердің атауы бола ала ма дейді. 1-ші. Оқу мен жазу егіз. Иә балалар, бұл 1-ші суретке тақырып бола алады. 2-ші. Ым мен қимыл түсінісу құралы. Бұл да 2-ші суретке тақырып бола алады. 3-ші. Мысық неге мияулады? Бұл 3-ші суретке тақырып бола алады. Келесі 3-ші жаттығу. Көп нүктенің орнына керекті сөздерді қойып жаз. Керекті сөздер дыбыс, сөйлеу, сөйлей алмайды. Сөйлеу адамға ғана тән. Жан-жануарлар сөйлей алмайды. Олар тек дыбыс шығарады. Балақай, мынаны жаттап ал. Біздің сөйлеуіміз сөйлемдерден тұрады. Сөйлем сөздерден құралады. Сөйлемнің 1-ші сөзі бас әріппен жазылады. Соңғы 4-ші жаттығу балалар. Тәжірибе жаса. Басыңды партаға қойып, көзіңді жұм. Өзіңді аспан әлемінде ұшып жүрмін деп елестет. Көзіңді ашып, не көргеніңді парталасыңа айтып бер. Тәжірибе барысында ойыңды сөйлеу арқылы жеткізгеніңді түсіндің. Осымен балалар, сабақ аяқталды. Соңына дейін көргендеріңе рахмет. Сабағына лайк басып, тіркеліп алыңдар. Қоңырау белгісін бассаңдар жаңадан шыққан сабақ сендерге 1-ші болып көрінеді.